Жаңа қойылым. Сабит Мұқанов атындағы Қазақ сазы драма театрында ағылшын драматургы Рэй Кунидің нөмір 13 комедиялық спектаклі көрерменге жол тартты. Өнер ордасында алғаш сахналанған күлкілі қойылым ерлі зайыптылардың арасындағы шытырман оқиға жайында. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Мен сізге айттым ғой. Сейілген жұбайлық міндетті өткізіп болған соң қайтады. Мамасына айтыңыз, әуреленбесін, ауырып қалмасын, сау болыңыз. Айырмай! Мама дейді ауырып Қойылым желісі қонақ үйде пәтер жалдаған Уилли есімді ер азаматтың көңілдесімен бірге өткізген кез жайында баяндалады. Құсқұмар жігіт Уилли ашынасымен көңіл қосқан уақытта екеуі терезеге мойны қысылып қалған адамның өлі денесін көреді. Бірақ олар еш саспастан дереу мәйіттің көзін құрту амалын ойластырады. Дегенмен олардың жолдарында түрлі кедергілер кездесіп, біресе қонақ үй қызметшілері, біресе көңілдесінің жұбайы маза бермейді. Мұндағы комедиялық қойылымдағы қыздың күйеуі Рониді Болат Мамытбеков сомдады. Маған берілген кейіпкер Рони Орзингтонның рөлі, яғни қызға жақ, қызуғанда, адуында, әр образдың өзінің қиындығы, күрделі жағы болады, көлеңкелі тұстары болады. Енді қаншалықты осы Рониді аша алдым, қаншалықты оның бейнесін көрсете алдым ол енді. Көрерменнің еншісінде сыншы сол көрермен. Нөмір 13 комедиясының авторы ағылшын драматургы Рэй Куни. Күлкі мен шытырман оқиғаға толы спектакльді өнер ұжымының 10 әртісі сомдап шықты. Көрерменге жол тартқан комедияның қоюшы режиссері алматылық Ержан Қаулатов. Айта кету керек, пьеса осыған дейін еліміздің бірнеше қалаларының өнер ордаларында сахналанған. Бұл жерде 10 актер ойнайды, жанры комедия. Жұмыс істегенімізге бір айдай болды, бірақ кішкене уақыт таршылық болып, біраз көп нәрселерімізді істей алмай қалдық, бірақ енді сонда да тырысып шығарып жатырмыз. Бұл театрдағы маған ұнағаны мынау актерлардың жұмысы өздерінің рөліне профессионалдық түрде қарағаны өздерінің мынау желаниесі ынтасы жұмыс істеуге деген бір жағынан спектакльдің былай жақсы шығуына сол да көмек болды. Театр актерлерінің табиғи таланты мен кәсіби шеберлігіне көрермен қауым тәнті болды. Екі бөлімнен тұратын комедияны тамашалаған жұртшылық қойылым соңында өздерінің ризашылықтарын білдірді. Менің көңілімнен бұл спектакль шықты, өте қызықты. Залдағы отырған көрермендер бәрі сергіп қалды. Өте сүйкімді, біз отырып отыр. Қалды да осындай премьера болса келеміз деп ойлаймыз. Бақыт Садуақасов, Жұлдыз Бегермұқанов, муниципалдық телеарна.